қасында өзен бар екен. Өзеннің қасында мына бұлақ. Көтеріліп қалған, аздап шығып тұр. Сықыранып кетті. Бірінші зиратсыңдар онда. Садақаңыз алып қалу болсын. Рахмет, тоқ берген атаның осында сіздердің жүрген азаматтардың еңбегі өте зор. Ерлік деп айтуға болады. Неге? Себебі бұрыннан ата бабадан қалған қасиетті жеріміздің сіңірген жағы аналы баталы сөздері, өнегесі, дарыны осының барлығы 30 жылда ұмытылды. Оның алдында 70 жылды көмілді. Міне соның жа ата жолының арқасында Тоқберген ата бастап осы бүгін Абылай ханның басы табылып жатыр. Осының барлығы енді үрдісі жақсара берсін. Бәрі Құдайымызға берген алаңдардың келіп басталды. Ауылдың кезінде бұл бұдан да жақсы дәрежеге жететін еді. Оны айналып келгенде қазір мынау Алатағала нығметті өзі ғылым менен кереметін Абай атамыз айтып кеткен ғой, біздерге Алатағала берген бізде ғылым мен кереметі бөлек болады. Біз ғылымды білім арқылы іздейміз да, бірақ оның кереметі онда жоқ. Енді кереметі ол бөлек жүреді да, ол ілімде. Соның кереметін меңгеруге ілімді мынау неше түрлі діннің жолында іздеп кеткен, ол нені іздеп сол ана кереметін не жалғанады да, бірақ ол ғылымына жете алмайды. Осының басын қосатын Алланың екі ортасын, ілім мен білім, ортасын ұстамасаң бүліндейді. Мынаның ортасында хикметі ақыл тұрады. Ол ақылды хикметті Құдай береді. Сол хикметті Алла Тағала бізге берді, ақылды берді, шашты. Бірақ осының бәрін істеді. Мынау білімді қауым бар, ізденіп жүргендер бар, бәрі сол ана бір кереметті іздеп соның соңында жетті да, осының бәрі хикметті деді да, ақылды қаршықты. Кешегеден ата жолын сотталады, қудалады. Сол кезде білімді қаншама айтылған біреу тыңдаған жоқ. Оның айналып келгенде білімі жазылды, оның барлығы болды, соны әйтеуір өйтпейді. Арасында осы Астанаға келіп көтерудің себебі Абылай ханның әруағы мен сарыдым. Ол деген үлкен қазына. Осы бүгіннен бастап қазір аяғынан ата жолы тұрды. Енді ата жолын тоқтату мүмкін. Бірақ бұл жерде бұл аламан жарыста өзің сияқты азаматтар қазір білімнің соңында жүріп, қарасаң керемет білімді айналып келгенде анау ілім жағынан әлсіз ілімді ізденіп жүргенмен оны Құдай береді. Құдай немен береді? Ол тақуалықпен береді, ол амалмен береді, ол тағы немен береді? Ол мына бірлікпен береді. Сендердің ғана көп бұл қазақ қазындағы мына біз кісілігіміз артып кеткен да, өзіміздің озып кеткен. Сенде бір ерекше бір қасиет бар, сол есейік қасиетін соны аласың да сен менен артық жоқ дейсің. Менде сондай бір ерекше қасиет бар, мен атым менен артық жоқ. Бәрі мені тыңдау керек, мен осыны Құдайға жоқтым. Осындайдан айналып келгенде оның бәрі мың күнәмен жауын арпалысын деген, яғни мың күнәдан мың қасиет болады және оған мың ақпараттық сарай бар. Алла Тағала сол маған аманат, мен сол мың сарайдың есігін ашасың деп. Яғни мен қазір айтқанда орысша айтқан дворник көшесі бұрышым, сол екірден ашып алдым. Ал ол сарайдың ішіндегі қазына, мына сендердікіне. Не азаматтар, сендер осыны меңгеруілерің керек. Бірақ ол үшін меңгеру үшін не? Ол төмендей білу керек. Төмендей қазір қазсаларың айтсаң, мына топқа қосылып төмендесе, ой ана қатыннан қорқады біреу, тіл жаман екен деп, біреу анадан қорқады, бұлай айту керек. Соны айтады, аузымыз бір болу керек дейді. Ана қазір шариғат деген өзі ол бір ауыздылық.
Яғни бір ауызлық, бір ауызлық деген не ол? Бір ауызлық деген бәрі айтты ма, мейірімді сөйлеу керек, анау сөйлеу керек, пайғамбарымыз мұландай өткен солай жүру керек те, сөйтіп ібілісін қақпаны сүріп қойдың да? Ол емес, ауыз бірлік болу керек. Шопыр оқып беріп отырмыз. Иә, сондықтан ана сынды көтере білу керек, сынды айта білу керек, сосын төмендеу керек. Иса пайғамбарымыз айтқан, бір балдарға келсе, сендер келмеңдер, келмеңдер, бұл болмайды, үлкен кісілер келсе, шақырып алмасын, сендер осындай болашақ жағында кірмейсіңдер. Яғни төмен кім өзін жоғарылатса, Алла төмендетеді, кім өзін төмендетсе, Алла жоғарылатады. Енді соған үлестерің қосыңдар. Қар қазір сендер бас, өзің ұтақ сыпайы сөйлер, мен тіптен соны жабып кетемін, телефонда тыңдамай. Маған айтамын, әуелі сен жақсы екенсің, топқа түсіп көрсетесің.